O şey şimdi hatırlasın adamı. Yok yola birisin. Yok yoksa canca adamı bırak. 20 yıldan beri bir kolun ustağın ekimiz. Yok koysa. Sizin yapılmaydı. Koy değil mi? Adam da bırak. Koymayman. Yattı var. Fazla can canım adamı. Koymayman. Koymayım ustağın yürüyorum. Oy sen de biri. Ya nemini ki koluma carması veresin ya? Ya bir 20 dakika kız ben ciketemez misin? Kol ustağı sürüyordun. Can cana karasay adamlardan yol say. Canım. Sen birinci tıngasay. Егер екеуміз осылай қол ұстасып жүрсек ше, күнәміз төгіледі екен. Ой, бастадың. Оны оғым айтсам. Ой, кеше интернетті қарап қалсам, бір молда айтады. Тыңдасай, егер де дейді, ерлі зайыптылар дейді, қол ұстасып жүрсе дейді, күнәлерінің бәрі төгіледі дейді. Молда айтты ма? Иә. Ол молда айтса, онда рас болған ол да. Сонда кәдімгі мынау қол ұстап жүргеннен күнә төгіле ма? Иә. Ой, бір ма? Мысал сенің күнәң маған, мен күнәм саған өтіп кетпей ме? Жоқ, екеумізге бірдей төгіледі екен. Ой, рахат екен ғой. Иә. Сонда қанша төгіледі? Қанша мысалы бір минут, 5 минут, 1 минут жүрсек, қанша күнәден төгіледі? 1 минут қол ұстасып жүрсек, 1 миллион күнәміз төгіледі. Йоу, рахат екен ғой. Иә. Бір 5-6 күннің ішінде пәк боп кетейін деп тұрмыз ғой. Е, қатын былай істейік. Онда ше? Онда түнде жатқанда да қолымызды скоштырып жатайық. Бағма? Скошпен қатырып байлап тастайық. Азанда пәк боп тұрамыз. Қол ұстасып, жүрекші. Осы адамдар неге сөйтіп істемейді деймін да? Иә. Неге солар қол ұстасып жүрмейді? Білмейді ғой олар. Уағыз тыңдамайды ғой, значит. Иә. Білмейді ғой, білмейді. Білсе олар бар ма? Сваркілеп тастайтын еді қолдарын. Рахат екен иә? Иә. Ой, онда күнәміз төгіп кетейік. Жүр. Бірақ ыңғайсыз екен да? Әдет қылмағаннан кейін біртүрлі. Күшті иә. Мен ше бір сондай сезім болады да жеңілдік қалдым кәдімгідей. Менде де сондай сезім болды. Жеңілдік қалдым. Байқап жатсың ба кәдімгідей? Ана күнәң төгілген сайын рахаттанып иә. иә. Бір минутта қанша күнә төгіледі дедің? Бір минутта 1 миллион күнә төгіледі. 1 миллион күнә. иә. Біз қазір қанша минут жүрдік? 5 минутта жүрдік. 5 минут жүрдік иә. 5 минутта 5 миллион күнә төгілді ма? Негізі екі қолмен төксең 10 миллион болады екен да? иә. Қанша уақыт жоғалтты? Қалай біліп қоясың? Сонша қатысы 5 минутта мысалы 10 миллион күнә төгуге болады екен. иә? иә. Оны олай істеуге болады екен ғой? болады. Мына қол мысалы бос жүр мысалы. Осы қолмен де бүйтіп қатар төксең қандай жақсы. енді қалай төгесің онда енді? енді өзің ойлансай, басың істетсей шамалы. мен де отырмын ғой. бірдей отырмыз ғой. дұрыс қой енді бірақ мысалы мына жағымда да біреу болса деймін да бүйтіп екеулеп күнәні екеулеп төккім келмейді. мен тым түсініп отқан жоқпын ше. енді бір мысалы сен мына жағымда отырсың да иә. мен қазір оң жағым күнәсі төгілді да иә. сол жағым күнәсі төгілмей жатыр да иә. соған мына өзің сияқты бір тағы бір келіншек болсаң мына жағымда да тоқал ма бір шай е қайдағы тоқал не айтып кеттің сен а ой енді уақыт жоғалтпайық дегенім ғой күнә туралы айтып отырмыз ғой тоқал емес дұрыс қой енді күнәні бір уақыт жоғалтпай уақытты үнемдейік деп жатқаным ғой айналайын күнәларымды мына жақтан төгудей төгіп жатырмыз ғой аз ба саған өзім ақ төгемін былай отыршы осы қалай төгесіз әкел ал дәл осылай төг жоқ төгуін төгесің ғой енді мына жағым бос қалды ғой сен ше жақсылықты түсінбейтін адам екенсің иә мен айтпағанда соны білмейтін едің ғой сен мейлі қойшы сен вообще мені ойлап отқан жоқсың сен онда жүрейін сол күнәһар болып жүрсең жүре бер оң құлағыңмен сол құлағыңмен естіп ат өлсең өліп кет тоқыла бермей естідің ба неге маған десең шайтан болып кетпейсің а жоғал көзіме көрінбей ойнап айтып жатырмын е қойшы сен қатын е тоқтасай қайда кеттің е ой сен е қатын е тоқтасай